4-ші сұрақ. Бәйгеден озып келе жатқан құлагерге не болды? Бәйгеден озып келе жатқан құлагерге ту сыртынан садақпен атты да, ол садақ маңдайына тиіп, құлагер сол жерде мерт болды. Жауабын көрейік, әрине қастандықпен өлтірілді. Екінші сұраққа кім жауап береді? Жауап беріңіз. 8-ші сұрақ. 8-ші сұрақ, құлагер қандай жағдайда опат болды? Опат? Қайтыс болды. Оның турасы алғанда шекесіне садақпен атып. 18-ші сұрақ. Аттың азалы әнді бөлімінде ақанның халін автор қалай суреттейді? Ол өзінің атын құшақтап, соң біраз жылап, өкіріп жылап отырады да, кейін өзінің атының басын кесіп алады. Кеттік, көрейік. Құлагердің өлгенін көрген ақан есі ауысып, сол жерде Ақанды батыр қылып сипаттайды. Ақанның суреттерін қойдым. Бір топта ақ тұлпар, келесі топта қара тұлпар деген секілді. Енді менің алдымда кесілген парақтарды көріп тұрсыздар. Бұл парақта мәселен мына пырақ аты белгіленген. Сіздер бұл жерден қағаз таңдайсыздар. Егер парақта пырақ белгіленсе, сіз пырақ тұсына барып отырасыздар. Түсінікті ғой, мына жерден қазір бірінші топ келіп адам таңдаңыздар, содан кейін екінші топ жеке-жеке шуламай тыныш таңдаймыз. Біздер Тұрып таңдайсында енді бөліміз. Қай топқа барасыз, сонда отырыңыз. Тезірек. Таңдаңыздар, оқушылар келіңіздер, парақтанда шолпақ ойнай қойыңыздар. Мәселен, Қамбар батырдың қарағасқа, Қоғланжының тұлпары деген секілді сол тұлпарлармен ақанның құлагерін сипаттау арқылы қазақ әдебиетіндегі тұлпарлардың сынына өз ойымызды ашып, пікірімізді дәлелдеп. Ваши игры подумают тоже. Ты же умная. Дочка на кино типа может Жақсы, рахмет, отырыңыз. Екінші топ сізден олай сипаттайсыздар. Әрші жалғастырып кетіңіздер. Ерті ақанның тұлпары мен ақанның құлагерін қалай сипаттайсыздар. Яғни өзі батырға сияқты батыл болған. Жүрек батыл, өзіне сенімді болған адам. Ал құлагер болса, бұл да жүрек, ақылды, өзі иесі ақанның серігі болған. Ақан сияқты ақанға әдеби теориялық құралдарды сәйкестендіреміз. Жасұлан? Бірінші шумақ топымыз? Жасұлан, бірінші шумақ топымыз? Көмбе қайда десеңіз, көзді салып көрсеңіз, өркеш көрінген, орғау су төгілген, балдырғаны білектей, балаусасы білектей, ол дамыту. Ол дамыту болып саналады, солай ма? Біріншісін дамыту деп белгіледіңіздер ма? Неге? Бірінші топ сіздер қалай белгіледіңіздер? Біз теңеу деген ойдамыз. Теңеу деген ойдасыздар. Неге? Өйткені ана жерде ұрғалап су төгілген, балдырғаны білектей, балаусасы шіліктей деп біз неге теңеп тұр. Жақсы. Бұл жерде оқушылар теңеуден бұрын әсірелеу басымырақ. Өйткені балдырғаны білектей, балаусасы жібектей деп оны сипаттау барысында ерекше сипатқа мән беріп әсірелеу жасап
Екінші шумақты екіншіде оқимыз. Кей кейде жауын болып жылап ақты, кей кейде дауыл болып соқтығатты. Бұл қайталау неге? Әр шумағын басқа сөздері бірдей болу себепті ол қайталау болып саналады. Жақсы, дұрыс. Келесі үшінші шумақты сіздер оқыңыздар. Қайсан жақтыңыз? Бұл дамыту болады, иә? Жақсы отырыңыз. Келесі топ, иә, оқыңыздар. Бұл ассонанс болып саналады. Неге? Өйткені сөздерінің әрпі дауысты а дыбысымен басталуы себепті бұл ассонанс болып тұр. Жақсы оқушылар, рахмет. Бізде келесі үшінші тапсырмаға көшейік. Бізде үшінші тапсырма бойынша оқушылар, қазір сіздерге бір тезис, үш дәлел деп аталады. Бұл тапсырма бойынша сіздерге тезис берілген, осы тезисті сіздер дәлел түрінде келтіресіздер. Яғни құлагер қазақ қаласындағы еркіндік пен бостандықтың символы неге? Өйткені деген сұраққа жауап бересіздер. Жақсы ма? Иә, не үшін дәлел келтіресіздер? Тезиске дәлел келтіресіздер. Тапсырманы тезірек орындаймыз оқушылар. Бізде үшінші тапсырма бойынша кім оқиды? Дайынбыз ба оқушылар? Иә, тез орындаймыз. Жоқ, қандай баға деп Ya, dayınsızlar mı?
Жақсы оқушылар, тапсырманы нақтылайық. Бізде бірінші тезис. Құлагер қазақ даласындағы еркіндік пен бостандықтың, тектілік пен табандылықтың, жүйріктік пен сұлулықтың символы. Қандай дәлел келтіресіздер? Қандай дәлел келтіресіздер? Қайда бірінші айда? Мен оқимын. Они бірінші жас Ол өте жүйрік және де әр бәйгеге ынтамен қатысқан. Дегенге көкшет аударып тура келді. Көреге қыздар болып жеткізді. Біреудің тілмен көзі тиісінде дұға оқып аққан жерге тұтылды. Жұмақтарда біз құлагердің ақан секілді өте танымал сыйлы екенін көруге болады, және де ақан қандай сыйлы болса, құлагер де тура солай оны ең өте көру үшін ең көп жауабы. Жақсы, өте жақсы жауаптар. Бізде келесі екінші тезиске қарайықшы. Ақан халық ішінен шыққан көркем өнердің көрнекті өкілі Асқан өнерпаз дегенге қандай дәлел келтіресіздер? Иә? Қандай дәлел келтіресіздер? Бірінші топ, неге тыныш отырмыз? Үшінші топ, неге тыныш отырмыз? Иә? Темірлан, Асылан, айтасыздар. Қандай дәлел келтіресіздер? Иә? Ақан туралы, ақандай осы тауда теріп жүрген, сол жер тауда жиі теріп жүрген адам. Халық арасында өнерді дамытқан адам болғандықтан біз оны Иә, өнердің адамы болғандықтан біз оны өнерпаз деп санаймыз. Сіз бірінші тезиске нақты дәлел келтіріп тұрсыз, солай ма? Ал жақсы, үшінші батыраш. Арам ой, ата намыс, ұр шоқпары. Қандай дәлел келтіресіз? Бәйгеден жеңіл жұмару құлагерді өлтірді, ақынға тек ұстады, сосын ақынға тек ұстады. Сінші құлагер жеңге намысын несіп, намысын сұрап қалды. Жақсы, рахмет, отырыңыз. Бірінші толтырып кетіңіздер. Құлай екі арысына жүйріктегенді мындай өзге жерде келіппеген. Келіпті құлагер ат дегеніне мәні сол батырашпен келіскен. Иә, бекасыл тыныш отырамыз, иә. Бұл жерде батыраш құлагерді қызғанады, яғни өзінің аты келгенде ондай көп күшті нелер алмағандықтан батыраш қызғанады, яғни көре алмайды, іші күйеді. Иә, көре алмайды, іші күйеді, сол себепті оны біз ұр шоқпары деп атайды дейміз, иә. Тағы да қайтып толтырасыздар, не айтасыздар, иә? Осылай айтпаған нәтижесі Мұрат батыраш деп туған жерге қайнап ысы кернеп жуыққанда қалып тұрып қана қашып сүйге соқыр. Бұл жерде де Иә. батыраштың іші күйген көре аламыз, өйткені құлагер ат оның атына қарағанда жүйріктеу, сонымен қатар күштірек болады. Иә, әрине, батыраштың іші күйгендігін айта аламыз. Иә, жақсы оқушылар, бізде осымен үшінші тапсырманың уақыты аяқталды. Жауаптарыңыз үшін көп рахмет. Енді оқушылар, бізде сабақ соңғы минутта сабақтағы бекіту сұрақтарымен біз міндетті түрде сабақты аяқтаймыз, иә, қорытындылаймыз. Бүгінгі құлагер поэмасы Илья Шансүгіровтің шоқтығы биік шығармасының бүгін соңғы сағаттарын өттік. Енді оқушылар соңғы бекіту сұрақтарына байланысты мен 5 қадам әдісін алып келдім. Алдарыңызда көріп отырғандай 5 қадам тұр. Қазір бізге әр топтан бір оқушы шығады және қойылған сұрақтарға жауап береді. Сіздер сұраққа жауап берген сайын қадам басу арқылы мәреге жете аласыздар, солай ма? Жақсы, кеттік бірінші топтан.
жауап бересіз. Исмигүл. Мұхағали, сізге бірінші сұрақ, шығармадағы құлагер сипаты. Ал жауап беріңіз, құлагердегі шығармадағы құлагер сипаты. Мен айтам ба? Иә, сіз жауап бересіз. Шығармадағы құлагер сипаты. Құлагер ол жүйрік ат. Ол бәйгеге дайын болмаса да жеңіп кетеді. Шығармада құлагер бәйгеге жетіп жеңе ма оқушылар? Жеңіске жете ма? Жоқ. Сіз демек бір қадамға дейін жете алмадыңыз. Рахмет, сізге отыра беріңіз. Өте оңай сұрақтардың бірі. Енді келесі екінші оқушылар. Жастан шығам дейді? Жастан шығыңыз жүрмеңіз. Бірінші сұрақ бізде шығармадағы құлагер сипаты. Оқушылар кішкене артық сұрақты қоя тұрайықшы, мен жастан шық дедім, жастан шықты. Енді сұраққа жауап береді. Одан кейін сұрақтар кейін қоясыздар. Кеттік, ал шығармадағы құлагер сипаты. Иә, Жасұлан? Мен жауап беремін ана. Сіз жауап Екінші сұрақ емес пе? Жоқ, бірінші сұрақ. Жақсы. Шығармадағы құлагер сипаты. Құлагер ол ақан серінің аты болған, ол жүйрік, әрі өз асыл тұқымды болған. Иә, асыл тұқымды болған. Сіз бірінші сұраққа жауап беріңіз, мен қадамды басып тұрыңыз, бірінші қадамды. Алдыңызда бірінші қадамды ғой, соны басыңыз. Сізге екінші сұрақ. Поэмада бәйгенің болатыны жөнінде мәлімдейтін көрініс сипатталған бөлім. Бәйгенің болатындығы жөнінде. Көмбе? Көмбе ма оқушылар? Көмбе бөлімі. Көмбе бөлімі, екінші қадамды аттаймыз. Құлагердің ерекше сынын сипаттаған кім болды? Ерекше сынын сипаттаған сыншы? Иә. Күленбай. Күленбай, үшінші қадамды аттаймыз. Топ енді көмектесіп жатыр Жасұланға. Төртінші қадамға өтеміз берген құлагердің мерт болуына бірден бір себепкер? Батыраш. Батыраш, әрине төртінші сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Және соңғы сұрақ, поэмада Сағынайдың асы өткен жер. Бір тау. Ерейментау. Поэмада Сағынайдың асы өткен жер ол Ерейментау. Иә, оқушылар бізде 5 қадам әдісінің үздік жеңімпазы ол Жасұланға. 5 қадамнан мүдірмей сүрінбей өтті. Енді оқушылар барлығымыз негізгі бекіту сұрақтарының жауабын қорытындыладық. Иә, Жасұланның берген жауаптары арқылы негізгі құлагер сипатындағы, құлагер шығармасындағы негізгі сұрақтарға жауап алдық. Енді оқушылар бізде соңғы кері байланыс. Сіздерге қазір мен құнды пікірлер, сіздердің әрбір пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Сол үшін мен әрине бізде қазіргі қоғамда ең құнды нәрсе ол ақша, теңге, тиын. Енді сіздердің де маған соншалықты пікірлеріңіз құнды болу себепті осындай көріністе жасадым. Арты таза берілген осы бөлікке сіздер осы күнге дейінгі құлагер поэмасындағы ерекшеліктерді және сабақ өткізу барысындағы өздеріңіздің рефлексияларыңызды, пікірлеріңізді жазып қалдырасыздар. Өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып қалдырыңыздар. Я общий баланс.
оқушылар өз пікірлеріңізді білдіріп болған оқушылар, мына жерде менің жеке әмияным. Осыған келесіздер де өздеріңіз жазған пікірлеріңізді оқып, содан кейін саласыздар. Я бигасыл не жаздыңыз, бірінші оқып өтіңіз. Оқимыз оны. Отырамыз оқушылар, отырамыз. Тыныштағанбыз оқушылар, бигасылдың пікірін тыңдайықшы бүгінгі сабақ жөнінде. Маған сіз өткізген құлагер тақырыбы өте ұнады. Өте ұнады, рахмет. Сізге сабаққа белсене қатысқаныңыз үшін. Я, келесі тағы кім бар оқушылар? Кезек-кезек жазу. Я, жазған, қандай пікірдесіз сабақ жөнінде? Бүгінгі сабақ өте күшті өтті. Күшті өтті, рахмет сізге. 5 қадамды үзіп өткеніңіз үшін. 20 евро. Я, сіздің пікіріңіз қандай болды? Маған сабақ ұнады. Құлагер туралы көп зат білдім. Ол қалай мерт болғанын білдім. Сабақ өте қызық болды. Маған үлкен жүрек сап қойдым. Рахмет, сізге көп. Жақсы, келесі. Келіңіз. Бүгінгі өткен аш сабақ өте қызықты болды. Мен өз білімімнен, өз құлагер поэмасын өз білімнен бөлек тағы да мәлімет білдім. Бәрі өте ұнады. Бәрі өте ұнады. Жақсы, рахмет сізге. Сабақ барысында тапсырмалар басым түрде топпен орындауға арналғаны ұнады. Қорытындылайтын тапсырмаларды талқылап бекіткені ерекше ұнады. Жақсы, рахмет. Келесі. Сабақ қызықты көптеген қызық сұрақ. Оқушылар белсенділігі және құлагер поэмасын бітірген. Жақсы. Құлагер поэмасын бітіргеніміз өте ұнады дейді. Алдынан бері қашан бітіреміз деген сұрақтың жауабы бүгін болды, иә. Ал кеттік тағы кім оқушылар, қандай пікірдесіздер? Кемшіл тұстарымыз қандай болды бүгінгі сабақта? Уақыт жетіспеушілігі немесе уақыттың аз берілуі? Бүгін де сабақ бәрекелді әрі қызық болды. Сабақ отырыстарының басында Жақсы, сізге де рахмет. Я, оқушылар, келіңіз. Құлагер поэмасы мен үшін қызық өтті. Сабақ барысында Оқушылар, тынышталамыз, бір-бірімізді тыңдаймыз. түсінбеген жерлерін түсініп. Я. Берген сабағымыз маған қатты ұнады және сабақ барысында топ бойынша жұмыс деп ойлаймын және құлагер тақырыбын жетік меңгердік деп ойлаймыз, иә? Өте қуаныштымын. Я, сұраққа дұрыс жауап бере алмадым, иә? Жақсы оқушылар, енді бүгінгі сабақта оқушылар 9-шы А сыныбы бүгінгі сабаққа белсене қатысып, менің сіздерге дайындап әкелген тапсырмаларды нәтижелі орындап, әр тапсырмаға қол қойып, ойларыңызды, пікірлеріңізді ашық дәлелді түрде келтіре білгендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Енді үй тапсырмасын алыңыздар, сіздерге кітаптарыңыздағы тақырып соңындағы 13-ші тапсырма. Құлагер тағдыр тақырыбында әдеби эссе жазу және эсседе поэма идеясындағы негізгі ойды жалғастырып, құлагер, ахат, батыраш жүйесіне байланысты өз ойларыңызды білдіріп келесіздер.
иә құлагер. Келесі сабақ бейімбет майлинге дайындалып келесің. Тақырып айтып қалды. Бейімбет майлин түсінікті ма? Шығармашылығы прямо жоқ. Үйде дәптерге жазба жұмысын жазып бересіңдер. Конспект. Бейімбет майлин. Құттықтар ақпараттар жазып келесіңдер. Жақсы ма? Эссе жазбаймыз. Жақсы оқушылар, бағалау парақтарыңызды маған тапсыра қойыңыздар. Сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар.